Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Biz At-Tajvidul Musavvar kitabını okuduğa cağıstıramız. Nabir takırıbında kelgemiz, sonarga cağıstırayık. Biz aytkamız, Nabir, Çalpa Kur'an-ı Kerim'de 5 mesele, 5 mesele boyunca kelek, Kur'an-ı Kerim'de Ayman Soytuk Şutil'in aytı boyunca. 5 yerde Nabir jasalat. 5, 5 tüsta. 5 tüs boğandı, 5 çağdayda. Birinci ol şaddalı әріпке тоқтаған кезде. Ол кезде нәбір жасап қой. Яғни дыбыс екпінін беру керек. Мысалы, әл-хай, әл-хай деп яға басымдық береміз. Өйткені яның екеу екендігін білдіру үшін. Ва басса деген кезде, мысалы, тоқтағанда ва бас боқлар. Сондықтан бұл жерде бір са емес, екі са екендігін білдіру үшін біз дыбыс екпінін береміз. Ва бас, ва бас деп. Сонымен қатар мұстақир бұл жерде де мұстақиррун екі ро ғой негізі біреуі сукун екінші шаддал екінші харакат енді бірақ тоқтаған кезде бейне бір ро сияқты болып қалады мұстақир мұстақир деп қалады сондықтан бір ро емес екі ро екендігін білдіру үшін біз нәбір беруіміз керек мұстақир мұстақир деп. Өйткені бұл мұстафаил уәзінде тұр. Иә? Сарф оқыған бауырларыңыз біледі. Муфтаил бабында емес, мұстафаил. Сондықтан бұл жерде екі рой бар екендігін көрсетуіміз керек дұрыс екенін. Енді ары қарай мәтінді оқиық. لأن الوقف سيكون على واحد فقط من الحرف المشدد. Себебі не үшін бұл шаддалы әріп тоқтаған кезде нәбір береміз? Өйткені дейді, себебі тоқтаған кезде бұл шаддалы әріптен бірақ әріп қана бар сияқты көрінеді тоқтаған кезде. Көрдіңіз бе? لتعذر نطقهما مع ساكنين. Яғни екі сукунды әріпті екеуін қатар дыбыстау қиын болғандықтан. Яғни мысалы әл-хайи деген кезде әл-хай бірінші я сукунды болып тұр, тоқтаған кезде екінші я да сукунды болады, екі я да сукунды болады. Ол кезде сол екі яны қатар дыбыстап көрсету мүмкін емес ол. Өте қиын. Сондықтан сондай тұста нәбір жасау керек болады. وَكَأَنَّهُ سَقَطَ مِنَ التِّلَاوَةِ حَرْفٌ. Сондықтан егер де біз даже нәбір жасамайтын болсақ, онда бір бейне бір Құрандағы аяттың бір әрпі түсіп қалғандай болады. فيعوض عن ذلك بالانتقال من الحرف قبل الأخير إلى الأخير بضغط معين تضبطه مشافه. يعني сол себепті осы нәрсенің алдын алу үшін алдын алып не істейміз дейді соңынан алдыңғы әріптен соңғы әріпке көшкен кезде не істейміз арнайы бір қысым салумен көрсетеміз деп отыр яғни екінші екі әріп мына жерде шаддалы болып тұрған екі әріп екендігін көрсету үшін біз бұл жерде дыбыс екпінін береміз мысалы әл хайи әл хай әл хай десақ бірақ я сияқты болады әл хай деп айтсақ сондықтан бұл жерде екі я екенін білдіру үшін жаңа айтқанымыздай әл хай деп яға дыбыс екпінін береміз енді бұл татбиту мушафаха бұны ұстаз бен шәкірт көзбе көз алдында отырып дауыстау арқылы дыбыстау арқылы үйренетін нәрсе деп жатыр ұстазымыз ары қарай жалғастырайық енді осы шәддәлі әріпті тоқтаған кезде нәбір болады дедік қой бірақ дегенмен де сол шәддәлі әріпке тоқтаған кезде сол қағидадан тысқары болатын екі жағдай бар сонымен тоқталайық яғни оларға нәбір керек емес былай айтқан нәбірдің мақсаты не дыбыс екпінінің мақсаты құран-ы кәрімде ол әріптерді анық шығару яғни шәддәлі болған екі әріптің бар екендігін көрсету ол жерде мақсат сондықтан ал екі жағдайда осы шәддәлі әріпке тоқтаған тұста екі жағдай бар ал ол екі жағдайда нәбірдің қажет етпейді олар
Onsız da özleri şeddeli erpti kursatı alar. Yani iki harbi ikindi kursatı. Bu kandı. Birisini toktalayıp. Evvelen el vakfu ala nuni vel mimi müşeddet edeyni. Yani birinci şenersi olsa şeddeli erpti bir toktalan gildi. Şeddeli mimin yani nunun tısına toktaytmasak. Şeddeli mim, yani de şeddeli nunun tısına toktaytmasak, onda nəbirdin qajeti jok. Nəbirsiz aq, biz o yerde iki ərib bar ekendigin kürsete alamız. Misalı, vələkin, misalı, toxtamaganda, vələkin, de varğa, jalgastırıp ketemiz. Vələkin, ne deyip şey? Vələkin, nəhum, degen siyaqtı. Al endi, toxtagan kezde de, bu yerde, şeddeli nun bar ekendigin kürsete alamız. Ütkene, nun bilesizler toxtagan günün özünde de ğunnası jalgasa alat. Şeddeli boğan kezde ğunnası uzakka jalgasa. Yani ğunnası uzakka jalgasu arqalı o jerde nun şeddeli yani eki nun bolup turgandığın kürsetiledi. Sondan bu jerde nəbirdin qajeti jok. Walakin dep aytpaymız. Walakin dep aytpaymız. Walakin деп созу аркылуу ошол жерде 2 нун бар экенин көрсөтө алабыз. Сол сыякылды жан жан яны нунун экеби экендигин гуннасы менен көрсөтө алабыз. Фил ям деген сыякты. Ли адамил хажати иля набри фихима. Яны не үчүн булар набрын кажет этпейди? Эшкени Nəbirgi muhtaj emes bular. Nəbirsiz aq. لأن الغنة المطولة وقفا تشعر السامع بتشديد هذا الحرف وصلا. Yani uzaq sozulatın gunna sebepti. Sol gunnan uzaq sozu arqılı estigen adamğa, jalpı tındarman adamğa bul jerde ärip şaddali bolıp turğandığın körsete alamız. Yani toxtamay oqığan jağdayda bu yerde ärip şaddali bolıp tur ekendigin körsete alady ekenbiz. Ne sonundan bu yerde nəbirdin qajeti jok. Sonmen qatar nəbirdi qajet etpeytin tağı da ekinşi jer bar. Ol ekinşi tus al-waqfu ala harfil muqalq al-waqfu ala harfil qalqalati müşaddad. Yani şaddali qalqalalı ärpting tusun toxtatmasak. Şeddeli sonmen qatar qalqalalı ärptin tusuna toxtaytmasak, onda nəbirdin qajeti jok. Misal qalay? Misalı